Жауынгер ел қорғаны. Қостанайдағы 66-97 ішкі әскер бөлімі сарбаздары осы қасиетті парыздарын абыроймен орындап келеді. Олардың негізгі міндеттері сотталғандарды күзету мен қаладағы қоғамдық тәртіпті қадағалау. Әскерилердің тыныс тірлігі жайлы Дәуренбек Әбдібек баяндайды. Бүгін бөлімде әскери борышын өтеу барысында қаза тапқан сарбаздарды еске алу шарасы өтіп жатыр. Жауынгерлер салтанатпен сап түсіп, ескерткішке гүл шоқтарын қойып, қаруластарына құрмет көрсетті. Осыдан тура 19 жыл бұрын Тәжік Ауған шекарасында болған шайқаста 17 қазақстандық жауынгер шейіт болды. Әлқуат Мықтыбаев сол азаматтармен бір бөлімде қызмет еткен. Алайда біздің жауынгерлерге шабуыл жасалған қанды қырғында болған жоқ, бірақ шекара бұзған дұшпандармен бірнеше рет бетпе-бет келіп, қарулы қақтығыстарға қатысты. Маржакеттер қайықпен өтеді де границаны, Пянж өзені. Сондайды енді атып препятствия жасағанбыз. Қару жарақ өткізеді. Басында наркотик. Наркотик тұстаған кезімізде болды. Ал ефрейтер Нұрбол Жанаев бейбіт күнде қырағылығымен және батылдығымен көзге түсті. Ол қала көшелерінде кезекшілікте жүріп, қасындағы екі жауынгермен бірге 8 күдіктіні бір сәтте ұстаған. Кейін тәртіп бұзушылардың бірнешеуі іздеуде жүргені анықталды. Базамен тексеріс кезінде телефондарын, өзін толық нелерін, аты жөндерін. Сол кездері олардың неде іздеуде болғаны анықталды. Соның және қалталарынан, қалта тексерісі, сыртқы тексеріс кездерінде олардың қалтарынан нашақорлық заттары шықты. Нұрбол бастаған сарбаздар тобы бүгінде қала көшелеріндегі қоғамдық тәртіпті қадағалауға аттанды. Олардың өз міндеттерін мүлтіксіз атқарарына сардарлары күмән келтірмейді. Себебі жеке құрамның рухани және әскери дайындығы мықты. Ең бастысы олар отанына адал қызмет етуге ант берген. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.